Сәлеметсіздер ма, қымбатты менің көрермендерім. Мынау сурет бар ғой, ол суретті жаңағы біздің үйдегі менің балапаным салған болатын. Осы балапан қабырғаға іліп қойды, скотчтап іліп қойды. Біз енді балалы үйді базар демекші, қазір үйіміздегі қабырғаларымыздың бәрі суретке толы енді. Сызылған, в общем, енді сөз жоқ, керемет, енді біраз жақсылап ремонтты бұлар өсіп алғаннан кейін жасайтын шығармыз. Ал енді мен не үшін шығып отырмын? Менің шығып отырған себебім, мынандай сөз естідім да, енді басым көпшілігі біледі бұл сөзді. Жаман айтпай жақсы жоқ дейді. Осы сөзді айтады да, ойбай, құрсын бірдеңе істеп жатқанда жаман айтпай жақсы жоқ, былай істейік, солай істейік деген сияқты. Енді осы сөзді қосып сөйлейді. Шын негізінде бұл сөзді сіз айтып тұрған кезде автоматты тұрғыда сіз миыңызға программа беріп тұрсыз ғой. Жаман айтпай жақсы жоқ, жаман ойла деген сияқты сіз программа беріп тұрсыз. Осы сөзге қарама қарсы сөз бар. Жақсы сөз жарым ырыс дейді қазақта. Неге? Өйткені 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге тарайды. Жақсы сөйлеу керек. Жақсы сөйлеген кезде мынау ішкі жан дүниеміздегі ойымызда барлығы жақсара бастайды. Адам өзін жақсы сезіне бастайды. Сондықтан мынау жаман айтпай жақсы сөз жоқ деген сөзді сөздік қорыңыздан мүмкіндік болса алып тастаған жөн ау. Өйткені бұл автоматтық тұрғыда сізге жаңағы миыңызға сигнал беріп тұрады да. Жаман айтпай жақсы жоқ деген сөз миға сигнал береді. Жамандықты ойлап тұрайық деп сигнал беріп тұрады екен. Сондықтан сәті келіп жатса бұл сөзді айтпауға тырысыңыз. Және мына жақта менің мынау балапаным кешке дейін біресе мына жағына шығады, біресе мына жағына шығады. Бұлар енді өстейді, қызымыз ана жерде сурет салып жатыр. Полдың бәрі сурет салып жатыр қазір. Сондай деңгейде енді бұлар. Сол осы екі сөз жаман айтпай жақсы жоқ, сонымен қатар жақсы сөз жарым ырыс дейді. Сондықтан жақсы сөйлейік, ырысымызбен ынтымағымыз ажырамасын, ырыс несібеміз көбейсін. Әрқайсыларыңызға береке, бірлік тілеймін. Мені білетіндер енді өздері жақсы білет. Тек қана тура мағынасында содан кейін кесіп сөйлей салатын да бір қасиеттерім бар енді. Сондықтан егер кейбіреулеріңізге бұл сөз қатты тиіп кетсе, мен қатты айтып жатсам кешірім өтінемін. Бірақ негізінде бұл сөзді айтпауға тырысайық. Жақсы сөйлейік, жақсы ойлайық.